Семейлік Нұрбол Қалиев 15 жылдан бері мүсін өнерімен айналысады. Оның қолынан шыққан монументтер Астана, Алматы, Өскемен, Семей, Бақанас сияқты бірқатар қаланың көшелерінде тұр. Соңғы көлемді жұмысы Абай облысының құрылуымен тұспа-тұс келді. Ұстаз бен шәкірт мүсінін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзі ашқан болатын. Біз мүсіншіні шеберханасынан таптық. Кейіпкеріміз тағы бір жаңа туындысын жасауға кірісіп кеткен сияқты. Шеберханаңызға қош келдік. Дәл қазіргі уақытта мынадай мүсінді арқа өтіп, тамаша жұмыс жасап жатыр екенсіз. Нағыз жұмыстың үстінен түстік біз. Мүсін жасау ең алғашқы ойдан туады ғой. Ойдан кейін ақырын жоба жасаймыз. Жобалық кішігірім эскиздар жасаймыз. Сол эскиздарға қарай одан осындай рабочий модель дейді. Осындай рабочий модель жасаймыз. Мынау енді елімізге осы облысымызға қойылатын бір батырдың бейнесі. Енді болашақта деген жобалардың бірі. Нұрбол Қалиевтің жұмыстары монументалды мүсін және көркем құю бағытында. Мүсінші станоктық портреттер мен композициялар монументалды және сәндік мүсін жасайды. Оның станоктық туындылары пластикалық экспрессивтілік пен психологиялық сипаттамаларының өткірлігімен ерекшеленеді. Енді мына мүсінге тоқталайық. Сипаттама беру өтсеңіз, бұл мүсін қалай жасалуда? Бұл мүсін ермек саз дейді, пластилиннан жасалған, тұғырына темірден ішінде каркас деп аталады, каркастан тұрғызылған батырдың бір динамикалық неде қозғалыста келе жатқан бір сондай әсердегі. Мынау енді кішкене бір әр нәрсенің тақырыптың өзінің несі бар ғой. Мынау Алпамыс батырдың тақырыбында болды да тақырыбымыз. Содан кішкене былай ертегілік, кішкене динамикалық және де енді движение дейді, сондай қозғалыстағы сәтін белгіледік. Бұл ермек саздан жасалады деп айттым ғой жаңағы. Өзіңіздің бір қолтаңбаңызды қалдырып мен. Яқымбатты көрермендер, міне қарапайым ермек саз. Бұны соңғы рет мектепте ұстаған шығармыз. Енді бүгінде Нұрбол ағаның шеберханасына келгенде міне арнайы біз үшін дайындап қойған мүсінді біз міне тамашалап тұрмыз және де қолтаңбаңды қалдыр дегеннен кейін енді нақты қай жерге жапсыру керек? Енді аттың жалына, батырдың жаңағы жапқышына енді мына кәдімгідей бұл жерге күш қажет екен. Мүсіншінің жоғары бағаланған тағы бір еңбегі ұлы ақын Абай ұлдарымен деп аталады. Автор Абай мен ұлдарының портреттік ұқсастығын дәл жеткізуге тырысқан. Мақсатым әке мен бала арасындағы сыйластықты көрсету болды дейді автор. Қорқынышта болды, іште үрейде болды, халық қалай қабылдайды деп те ойладық. Кім білсін енді, мені сол мүсінмен біледі халқым. Ал кім білет, қазір қайтадан тапсырыс берілсе, мүмкін мен басқа шағып жасар едім ол жұмысты. Ұстаз бен шәкірт, драматург Қалтай Мұхамеджанов айтқандай, Мұхтар Әуезовке адал бір адам болса, ол қайым. Мұхтар Әуезовке адал екі адам болса, оның бірі тағы қайым деп айтқандай, енді бұл жерде шәкірттің ұстазға деген мейірімі Абай ұлдарымен бір жалғасы сияқты болып көрінеді. Бұл жерде де шәкірттің ұстазға деген бір шынайы ниетін білдіріп, және де ұстаздың сондай мейіріммен отырған бір келбетін бергім келді. Нұрбол Қалиев еңбек жолында көптеген таңдаулы мүсіннің авторы атанды. Қолөнер шеберінің ендігі мақсаты Қабанбай батырдың бейнесін сомдау. Өнер тақырыбынан алыстамай Алматыда Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейінде белгілі карикатурашы суретші Еркін Нұразханның 70 жасқа толу мерейтойына орай карикатура тарланы атты көрменің ашылуы өтті. Көрмеден автордың 40 жылдық шығармашылық ғұмырындағы таңдаулы туындыларды тамашалауға болады. Еркін Нұразхан жауынгер жанр саналатын шаржы мен карикатура саласының дамуына елеулі үлес қосқан дарын иесі. Ол қазақ бейнелеу өнерінің майталманы ғана емес, журналистік қырмен қоғамдағы өзекті мәселелерді көтерген қарымды қаламгер.
Бұл сыни жұмыстар, адам тану, шаржда деген адам тану. Онда мына халықтың алдында белгілі қайраткерлердің мінезі, құлқы, олардың еңбектерінің ерекшелігі, содан кейін өздерінің болмысындағы бір езу тартар жағдайды мен көрсетіп бердім. Ол біріктіреді адамдарды. Бастарын қосады, біріне бірі күле қарайды, езу тарта қарайды. Достықты орнатады ғой деп ойлаймын. Қазақ өнерінде екі король бар. Біреуі вальс король, Шәмші десе, карикатура королі. Осы ерекең деп айтуға болады. Ол бағаны берген біз емес, қазақтың атақты ақыны Мұзаған, Мұзафар Әлімбаев айтқан. Карикатураның королі деп. Сондықтан айтса айтқандай. Бұл қазақтың өзі жалпы қазақ әзіл қалжыңға өте бай халық қой дегенмен де мына суретке келгенде шыны керек мына карикатура, шарж мәселесі бұлар кішкене кенже дамыған. Міне сол салаға кәдімгі әр берген, сол саланы мынау біздің топыраққа келіп тамыр жайған бірден бір суретші осы Еркін Нұразхан деуге болады.